акциз салығы арқылы бюджетке 757 миллиард теңгеден аса ақша түсті кірістер комитеті бұлтыр қазынаға түскен қаржы 288 миллиард теңгеге артық болғанын хабарлады бұған кейбір тауар түріне салынған акциздің өсуі де әсер еткен сонымен бірге көлеңкелі бизнеспен айналысқан кәсіпорындарды анықтау арқылы түскен қаржы бар мысалы бұлтыр құны 15 миллиард теңге тұратын мұнай өнімдері заңсыз саудаланбақ болған сот шешімімен 55 миллион теңге табыс тәркіленіп 25 миллион теңге айыппұл салынған бензинді де заңсыз алып өтпек болғандарға айыппұл есептелді